Елдегі электр станцияларының 70%-ның тозығы жеткен. Жыл сайын электр энергиясын тұтыну 3%-ға өсіп жатқаны тағы бар. Осына зерделеген ғалымдар елімізге жаңа генерациялар қажет деген тұжырым жасап отыр. Энергетика министрлігінің жоспары бойынша 2035 жылға дейін 26,5 гигаватт жаңа генерация іске қосылуы керек. Ол тек атом электр станциясы ғана емес, оның ішінде баламалы энергия көздері, газ, көмір пайдаланатын су электр станциялары да бар. Ал алпауыт кәсіпорындардың тоқтаусыз жұмыс істеу үшін тоқ көзі тұрақты болуы тиіс. Өңірдегі қуатты өндіріс ошағы саналатын фосфор зауыты да үздіксіз энергияға тәуелді. Экологиялық тұрғыда айтсақ, бір жылу электр станциясы жылына 60 тонналық 120 вагон көмірді жағып, ауан метан, азот қышқылы секілді зиянды заттармен улайды, одан шамамен 21 мың тонна қалдық шығады. 8 миллион тонна оттегіні пайдаланса, ал АЭС ондай жылу өндіру үшін 41 тонна отын жұмсайды екен. Осы көлемдегі отын бір жарым жылға жететін дәлелденген. Тұрақты даму жағына келсек, алдағы уақытта Қазақстанның әр аумағында өндіріс орындары, зауыт фабрикалар көптеп салынса, халықтың саны өссе, энергияға деген сұраныста артатыны айтпаса да түсінікті. Қазақстан Республикасы президентінің Қазақстан халқына жолдауы ел дамуының маңызды аспектілерін қозғады. Қазақстанның саяси және әлеуметтік экономикалық даму перспективаларына арналған сөзінде мемлекет басшысы ел болашағы үшін атом энергетикасының маңыздылығын ерекше атап көрсетті. Қазіргі әлемде энергия тапшылығы күннен күнге күшейіп барады. Елімізге сенімді және экологиялық таза қуат көздері керек. Сондықтан біз атом энергетикасын дамытуға аса мән беруіміз керек деп, президент Қазақстан халқына арнаған жолдауы барысында осындай мәлімдеме жасады. Қазақстан әлемдегі ең ірі уран қорына ие болғандықтан, өзінің энергетикалық балансын дамыту мақсатында атом электр станциясын АЭС-терді салуға барлық мүмкіндігі келеді. Электр энергиясының негізгі тұтынушылары ірі өндірістік кәсіпорындар, олар барлық тұтынушылардың 70%-ын құрайды. Болашақта олардың саны артады, ал өнеркәсіптік кәсіпорындарға базалық электр қуатын өндіруші көздерден электр энергиясын тұрақты тәулік бойы алып отыру қажет. Қазақстан келіп жатқан электр энергиясының 18%-ын ресейден сатып алып отырмыз. Бүгінгі таңда мысалы сіздер келіп отырған электр энергия, мынау үлкен высоковольтты энергия деп отырмыз. Соны біз ресейден алып отырмыз. А неге алуымыз керек? Қайда өзімізде мүмкіндік бар, алып жеріміз бар. Еуропа елдері атом электр станциясына әлде қашан көшіп кетті. Әлем бойынша 31 елде 450-ге жоқ реактор жұмыс істеп тұр. Тағы 54-ті салынып жатыр. Мәселен, АЭС саны бойынша әлем бойынша көш бастап тұр. Қытайда 57, Жапонияда 33, Үндістанда 22 АЭС бар. Ал Франция электр энергиясының 80%-ға жуығын атом электр станцияларынан алып отыр. Осылайша әлем елдері энергия тапшылығы мәселесін шешудің бірден бір жолы ретінде атом энергетикасына жүгініп келеді. Айгүл Тілеуханқызы, Тілеуғабыл Саржан, Айқын Ақпарат.